Бүгіннен бастап жаппай таралымға шығарылатын баспа материалдарын Дін істер агенттігі сүзгіден өткізбек. Одан әрі мемлекеттік тапсырыспен даярланатын телебағдарламаларды түгел бақылау қалады. Өйткені құзырлы сала мамандарының әкімдіктерімен тізе қоса жұмыс істеуін Құдайдың өзі бұйырып тұр. Қылдан нәзік, қылыштан өткір, қорғасынан салмақты әрекеттер ғана жасалуы тиіс саланың алқа мәжілісінде тосыннан көтерілген тың бастамалары жайлы тілшіміз сабақтайды. Дін істер агенттігінің алқа мәжілісі межелі мерзімнен 25 минут кешігіп басталды. Бірақ әдеттегідей құрғақ баяндамалар емес, тың бастама, тосын пікірлерге толы болды. Наркоманды емдеуге болады. Әртүрлі дәрігер бар, басқа бар, түрлісі не бар. Ал мына діни зомби болған адамды емдеуге жат болмайды. Депутаттың алқа мәжілісте айтқан бұл пікірімен Дін істер агенттігінің өкілдері келіспейді. Олар Хақ жол атты драмалық қойылымға арқа сүйемек. Облыс әкімінің орынбасарының идеясы болды. Шыңғыс Мұқанның осындай бір театрды неге пайдаланбасқа. Бұл жердегі идея адасқан бала, адасу жаңағы дін білімін аламын деп араб еліне кеткен. Сөйтіп араб елінде дәстүрлі емес шейхтарға барып кездескен, дәстүрлі емес жаңағы оқу орындарында оқыған, келгеннен кейін ата-анасы оны кәдімгідей асығып алып ұшып күтіп отырады. 1 сағат 45 минуттық спектакль Дін істер агенттігі төрағасының да көңіл пернесін дөп басса керек. Бұл айрықша бір құбылыс болды. Қазір кезеңде біз осы Хақ жолы спектаклін барлық өңірлерде көрсеткіміз келіп жатыр. Сосын телевизиялық проектін түсіріп, теледидарда көрсеткенде көрсетеміз бе деген ойымыз бар. Осы орайда депутат Камал Бұрханов біздегі діни татулық пен толеранттық қатынастың тамыры тереңде жатқанына тоқталды. Найман ағайындарымыз христиан дінін несерианский ағымнан алған, ол мәселен Ресейден Киев-Жерусалим әлде қандай 5-6 ғасыр бұрын алған, мәселен христиан дінін осы жерге бұрын келген Ресейге қарағанда. Соның барлығы бір қалада, бір қалаларда түрлі түсті храмдар болған, әркім өз мешітіне, өз зарастрийский храмына, буддийский храмына, христианский храмына барған келген іс-қимыл жасап, бір мемлекеттің азаматтары болып өмір сүре берген мәселен. Ал вице-премьер маман жетіспейтінін айтты. Бір облыстан теологтарды шақырып, жаңағы сияқы беріп алып келеді, бірақ одан келесі облыстағы қал жағдай нашарлап қалады. Сондықтан бұл жетіспеушілік жаңағы мамандардың соны бірігіп дайындауымыз қажет. Бұрханов болса, бақылаудан тағы бір аймақтың шығып бара жатқанын ерекше еске салды. Ауылға барып араласаңыз, кәдімгі не болып жатқанын оны алланың өзі біледі мәселен. Жанболат Серікбай, Нұркен Тоқмұржин, Информбюро, Астана.